COVID-19 пандемиясы кезінде жалғыз қалған, әлеуметтік ортадан оқшауланған жас жігіт кез келген кездескен әйелден махаббат іздеуге асығады. Алайда үнемі бас тартулар оның сана сезімін шайқап, ішіндегі қалауына жету үшін сұмдық әрекеттер жасауға итермелейді. Даниэль есімді ер адам әлемді жайлаған қауіпті ауру кезінде пәтерінде жалғыз тұрады. Күндерінің көбін ол теледидар көріп, тамақ дайындап, ұйықтап, фургонында серуендеумен өткізеді. Бір күні ол көлігінің ішкі жағын реттеп, штатив пен камера орнатып, болашақ кездесулерін түсіруді жоспарлайды. Жолда келе жатып, Даниэль өзін күшті әрі жақсы адам ретінде сипаттайды және дұрыс көзқараспен қарағанда бәрі әдемі болып көрінеді деп сенеді. Ол бос тұраққа тоқтап, сыртынан жасы үлкен әйелді бақылап, оның бейнесін санасында өзгеше қабылдайды. Бірақ сол сәтте темекі шегіп тұрған ер адамды көріп көңіл күйі бұзылады. Ол ер адамның өзіне деген сенімділігіне қызғана қарап, оны іштей жек көре бастайды. Бір уақытта Даниэль көлікке азық-түлігін тиеп жатқан әйелді байқап, оған көмектескісі келеді. Бірақ әйел сыпайы түрде ұсыныстан бас тартып, бөгде адаммен сөйлескісі келмейтінін білдіреді. Оның жайсыздық сезініп тұрғаны анық болғандықтан, ол тез арада көлігіне отырып кетіп қалады. Осы кездесуден кейін Даниэль қолма-қол ақша алу үшін қайта жолға шығады. Ол жол бойы әйелдер тарапынан көрген үнемі салқын қарым-қатынасы мен немқұрайдылығына ашуын шығарады. Ол да барша адамдар сияқты махаббатқа лайықпын деп ойлайды. Кейінірек Даниэль құрылыс дүкеніне барып, скотч, шынжырлар және күрек сатып алады. Кешкісін бөлмесіне кіріп, видео монтаждауға кіріседі. Оның бұл еңбегі күні Даниэль анасы Жанеттен қоңырау алады, бірақ жауап бермейді. Дауысты хабарламасында анасы оның дәрі ішіп жүргенін сұрап, жағдайы туралы хабар беруін өтінеді. Егер жауап болмаса, ұлына келіп кетуді жоспарлап отырғанын айтады. Біршама уақыттан кейін Даниэль фургонына ағаштан жасалған төсек құрастыра бастайды. Түстен кейін оның есігін біреу қағады. Ол келген адамның кім екенін көруге барады және табалдырықта тұрған анасын көреді. Даниэль оның дауысын естіп, ашулы күйге түседі және анасының үйіне кіруіне үзілді-кесілді қарсы болады. Анасы қанша өтінгенімен, ол оған есік ашудан бас тартады. Ашуы өрши түскен кезде Даниэль баяу қару көтеріп, есіктің ар жағында тұрған анасына бағыттайды. Бірақ ол атып үлгермей тұрып, анасы кетіп қалады. Қонақ бөлмесінде құрылыс дүкенінен алған заттары еденге жинаулы тұр. Даниэль жылдам қолғап киіп, анасы қалдырып кеткен азық-түлікті кіреберістен алып, әр затты мұқият дезинфекциялайды. Содан кейін артқы ауласында фургонның ішкі жағын өзгертіп, төсектің үстіне матрас төсейді. Бұл сәтте ол төсекте әйелді сезінуді елестетіп, қиялға беріледі. Күн батқанда ол адам аяғы баспайтын жерге барып, от шұңқырын қаза бастайды. Даниэль алаулап жатқан оттың жанына отырып, қолында қару ұстап, ойға шомады. Оның көзқарасында әйелдер тек бай, сымбатты және құмарлыққа толы ер адамдарды ғана қалайды. Ал мұндай талаптар шынайы өмірде мүмкін емес деп санайды. Таңертең ол көзге көрінбейтін нысанаға қару кезеп, боқтық сөздермен айғайлап жаттыға бастайды. Сол күні қайтадан тұраққа оралғанда көлігіне азық-түлік тиіп жатқан ер адамды көріп, тітіркене бастайды. Алайда оның көңіл күйі әйелді байқап қалғанда өзгереді. Ол бірден қиялға беріліп, оны аңди бастайды. Оны үйіне дейін аңдып бара жатып, оңаша қалғанда не істейтінін ойша дауыстап айтып, арам пиғылдарын жүзеге асыруды жоспарлайды. Алайда күтпеген жерден оның күйеуі шығып келгенде, Даниэль ашуланады. Ол өзін одан жақсырақ күйеу бола алар едім деп сенеді. Ақыры үміті үзілген соң кері қайтып, үйінде ызамен былдырлап, сәтсіз кездесуді есіне алады. Келесі күні ол дүкеннен шығып келе жатқан отбасын байқайды. Әйеліне қызығушылық танытқанымен күйеуін іштей жек көреді. Кенеттен гүлді көйлек киген Мэдисон Ричардсты көзі шалып қалады. Ол кішкентай інісін көлікке отырғызып жатқан еді. Даниэль оған бірден елтіп, артынан аңдып, оның үйіне дейін барады. Ол асықпай, әр қимылын камераға түсіріп, оның үйінің жанында табандылықпен аңдып отырады. Ақырында оны қайта көруге мүмкіндік алу үшін түні бойы сонда қалып қоюға шешім қабылдайды. Келесі күні таңертең Даниэль Мэдисонның көлігі гаражда жоқ екенін көріп, көңілі түсіп, оны түн ортасына дейін күтеді. Ақыры ол үйіне оралғанда Даниэль еш ойланбастан фургонынан атып шығып, оны артына қарай сүйреп көлігіне тығады. Ол әйелдің айқайын естіртпеу үшін аузын скотчпен жауып, қол-аяғын шынжырмен байлап тастайды. Осыдан кейін ол оны өткен түні болған оқшау жерге қайта апарады. Мэдисонның шарасыздығына қарамастан, Даниэль оны видеоға түсіре береді. Бұл оған өзін қанағаттанғандай сезінуге мүмкіндік береді. Ұйқыға жатар алдында ол Мэдисонмен сөйлесуге тырысады. Алайда қорыққан әйел оған арқасымен бұрылып жатып алады. Ол ешқандай зиян келтіргісі келмейтінін айтып, онымен уақыт өткізетініне қатты қуанғанын жеткізеді. Келесі күні Даниэль таңғы ас дайындап, Мэдисонды оятады.
оған тамақ ұсынып, аузындағы скотчты шешкен сәтте, әйел бар даусымен көмекке шақырады. Даниэль абдырап қалып, ашуланып, көліктің есігін қатты жауып, ашумен алыстап кетеді. Бірнеше минуттан соң Мэдисон сәл тынышталады. Даниэль оған ашуланған үшін кешірім сұрап, эмоциясын басқара алмайтынын айтады. Ол өзінің өзгеруге тырыспайтынын, өйткені өз табиғатынан қашып құтыла алмайтынын алға тартады. Таң атқанда әлі де шынжырланған Мэдисон далаға шығып, қажеттілігін өтеуге мәжбүр болады. Даниэль оған қарамаймын деп айтқанымен, анда-санда ұрлана қарап қояды. Оның қозғалыс еркіндігі шектелгендіктен, Даниэль оған іш киімін қайта киюге көмектесуге мәжбүр болады. Кейде ол Мэдисонға қолын тигізіп, оның әлемдегі ең сұлу әйел екенін айтады, бірақ оның жүзінен ешқандай эмоция байқалмайды. Кешке ол от шұңқырының жанына отырып, Мэдисонды өзімен бірге отыруға мәжбүрлейді, тамақ әзірлеуге кіріседі. Даниэль Мэдисонға өзінің өмірлік серігін тапқанын айтып, жақында оның да өзіне қамқорлық танытатынына сенімді екенін жеткізеді. Келесі күні сыртта жуынғаннан кейін, ол Мэдисонды фургоннан шығарып, оны да шомылдыруға кіріседі. Содан соң оны қайта ішке әкеліп, денесін құрғата бастайды. Алайда оның жалаңаш бейнесін көргенде өзін өзі ұстай алмай, оған озбырлық көрсетуге көшеді. Мэдисон бар күшін салып қарсылық білдіреді, бірақ қозғалысы шектелгендіктен әлсіздігі жеңіп, ақыры көз жасына ерік береді. Кешке Даниэль оны ұйқысынан оятып, оттың жанына отыруды талап етеді. Сол жерде ол әкесінің өмірінде мүлдем болмағанын, ал анасының ішімдікке салынып кеткенін айтып, өзін әрдайым жалғыз сезінетінін мойындайды. Мұны тыңдап отырып, Мэдисон еріксіз көз жасын төгеді. Даниэльдің өмірге бейімделуге тырысқанын және басқа адамдар сияқты қарапайым бақытты аңсағанын естігенде, оған жанашырлық танытады. Таңға жақын Мэдисон алғаш рет үнсіздігін бұзып, өзінің өмірі жайлы бөліседі. Ол да отбасын тастап кеткен әкесімен күрделі қарым-қатынасы болғанын айтып, анасын қолдап, оның сауығуына көмектесу үшін әкесінің орнын басуға тырысқанын жеткізеді. Осы себептен ол өмірмен қоштасуға дайын емес екенін, әлі толыққанды өмір сүріп үлгермегенін айтады. Түн ортасында Мэдисон оттың жанында жылынып отырғанда, Даниэль оны көтеріп, фургонына алып кетеді. Сол жерде ол тағы да оны қорлайды. Біраз уақыттан кейін Мэдисон терең ұйқыға кеткенде, Даниэль оны үнсіз бақылап жатып, егер олар сырттай кездескенде, оның өзіне назар аудармайтынын түсінеді. Келесі күні Даниэль үйіне оралып, бөлмесінің қабырғасына ілмек орнатуға кіріседі. Біраз уақыттан кейін ол Мэдисонмен бірге болған сәттерін видеодан көріп, оны жалғыз тамашалайды. Осыдан соң фургонына барып, оны үйіне кіргізеді. Жол бойы үнсіз болуын талап етеді, ал Мэдисон бұйрыққа бағынады. Даниэль оны бөлмесіне апарып, шынжырлап тастайды да, оған деген махаббатын тағы да мойындайды. Бірақ қажып, бар үмітін үзген Мэдисон оның сөздеріне мән бермей, жерде үнсіз отырып қалады. Сол түні Даниэль тыныш ұйықтап жатқанда, Мэдисон төсектен тұрып, ақырын қозғалады. Оның оянғанын байқаған Даниэль күмәнданып, оның қайда бара жатқанын сұрайды. Мэдисон оны ашуландырмау үшін сыпайы түрде дәретханаға бара жатқанын айтады. Бірақ Даниэль оған мұндай мүмкіндік беруден бас тартып, оны өзі қадағалап жүреді, жеке кеңістік мүлде қалдырмайды. Осыдан кейін ол душқа бірге кіріп, оны артынан құшақтайды. Күтпеген жерден Мэдисон оған бұрылып, оны кері құшақтайды. Бұл Даниэльдің ерекше қуанышын тудырады. Біршама уақыт өткен соң Даниэль камерасын Мэдисонға бағыттап, жаңа өмір бастайтынын талап етеді. Ол оның атын сұрайды, ал Мэдисон күлімсіреп, оған өз есімін айтады. Даниэль бұл есімді өзінің монтаждап жатқан фильмінің титрларына енгізеді. Кейін Мэдисон да оған дәл осындай сұрақ қояды. Бірақ Даниэль оған тек мен жай ғана Даниэльмін деп жауап беріп, тегі туралы жұмбақ қалдырады. Содан кейін ол Мэдисоннан не нәрселер оны қуанта алатынын сұрайды. Бұл сұрақтан кейін Мэдисон сәл жылы жымиып, өзінің отбасына, әсіресе інісіне қамқор болатынын айтып, оларға жан тәнімен берілгенін жеткізеді. Қызығушылығы оянған Мэдисон Даниэльден неге үнемі видео түсіріп жүретінін сұрайды. Даниэль оған қысқа ғана мен суреткермін деп жауап береді. Мэдисон одан өзін не үшін таңдағанын білгісі келеді, бірақ Даниэль оны сұрақтарына абай болуға ескертіп, ашулы үнмен тыйым салады. Ұзақ үнсіздіктен кейін Мэдисон арадағы ауыр атмосфераны сейілту үшін оған әлемнің ақыры жақындап келе жатыр деп ойлай ма деп сұрайды. Даниэль үшін, егер ондай күн туса, ол бүкіл адамзаттың, соның ішінде өз отбасының да жойылғанын көргісі келеді. Осы сәтте кенеттен телефон шырылдайды. Көмек сұраудың мүмкіндігі пайда болғанына үміттенген Мэдисон орнынан атып тұрып, телефонға ұмтылады. Алайда Даниэль жылдамырақ әрекет етіп, оны жұлып алады да, ашуға булығып, Мэдисонды мойнынан ұстап, қабырғаға соғады. Бөлмеден шығар алдында ол оған мұндай әрекетті қайта жасамауын қатаң ескертеді.
Даниэль телефонды көтергенде Мэдисон бірден көмекке шақырады. Бұған ашуланған Даниэль қайта бөлмеге кіріп, оны жазалауға кіріседі. Өзін әшкерелеп қоямын деп қорыққан Даниэль үйінің терезелерін қалың қара перделермен жауып тастайды. Кейін ол Мэдисонның отырған жеріне қайта оралады да, оның қорқыныштан дірілдеп тұрғанын көріп, өз-өзіне жаны аши бастағандай күй кешеді. Оның сеніміне қайта кіру үшін ол оған қолын тигізіп, кешірім сұрап, енді қайталанбайтынын айтып, уәде береді. Бірақ содан соң ол Мэдисонды бөлмеге қамап, үйден шығып кетеді. Мэдисон білмесе де, Даниэль оны жасырын камера арқылы бақылап, оның жалғыз қалғанда қалай әрекет ететінін аңғаруға тырысады. Үйде тыныштық орнағанын байқаған Мэдисон дереу аузындағы скотчты шешіп көмек сұрап айқайлайды. Бірақ еш нәтиже шықпайды. Ол қашып үлгермей, Даниэльдің қайта оралғанын естиді. Қолында қағаз қап бар, Даниэль оған жақындап, ішіндегі заттарды төсектің үстіне қояды. Бұл оның Мэдисонға арнап дайындаған ерекше сыйлығы еді. Бірақ Мэдисон бұл сыйлыққа ешқандай ықылас танытпай, үнсіз қабылдайды. Даниэль оған киюді бұйырып, бөлмеден шығар алдында үрейлі үнмен сыбырлап, сенің айқайыңды ешкім естімейді деп ескертеді. Көп ұзамай, Даниэль бөлмені қою қызыл жарықпен көмкеріп, Мэдисонға батыл әрі ашық киім киіп шығуды бұйырады. Ол оны өз фильміндегі елестеткен көрініске сай басқаруды қолға алады. Артқы фонға сезімтал әуен қосып, атмосфераны қоюлата түседі. Мэдисон бастапқыда күмәнданса да, оның бұйрығына бағынады. Кейінірек, Даниэль Мэдисонның жартылай жалаңаш билеп тұрған кадрларын өңдеп, оларды өз фильмінің монтажына енгізеді. Біршама уақыт өткен соң, ол кешкі ас дайындап жатқанда, Мэдисон оны бөлмеден шақырады. Даниэль оның не қалайтынын білгісі келіп, жанына келгенде, Мэдисон оған ас әзірлеуге көмектескісі келетінін айтады. Екеуі ас үйдің еденінде отырып, бірге тамақтанады. Сол сәтте Даниэль анасының тамағының дәмсіз болғанын, сондықтан жиі сыртта тамақтанатынын мойындайды. Ал Мэдисон керісінше анасын және інісін асырау үшін тамақ дайындауды үйренгенін айтады. Кенеттен ол Даниэльден бәрін не үшін видеоға түсіріп жүргенін тағы да сұрайды. Сонда Даниэль қоғамға адамзаттың шынайы болмысын көрсету өзінің борышы деп санайтынын мойындайды. Оның бұл жауабына қызығушылық танытқан Мэдисон оның фильмін көргісі келетінін білдіреді. Мұны естіген Даниэль ерекше қуанып, оған өзінің «Әдемі дос» атты шығармасын көруге рұқсат береді. Кейінірек, Даниэль бұрын режиссер болып жұмыс істегенін, бірақ оның жобалары ешқашан қызығушылық тудырмағанын айтып, бұл оның үлкен көңіл қалуына себеп болғанын мойындайды. Бөлмеде отырған кезінде, ол Мэдисоннан травмалық байланыс дегеннің не екенін білесің бе деп сұрайды. Бұл оның фильмінің негізгі идеясы екенін айтады. Мэдисон мұндай нәрседен хабарсыз екенін жеткізеді. Сонда Даниэль екеуінің дәл қазір осы жағдайды бастан кешіріп жатқанын түсіндіреді. Көп ұзамай, Мэдисон ұйқыдан оянып, Даниэльдің оны шынжырдан босатып жатқанын көреді. Осы сәтте ол оның өзіне деген көзқарасы өзгеріп келеді деп үміттенеді. Алайда бұл тек Даниэльдің оған дәретханаға бару уақытын еске салуы ғана еді. Мэдисон жуынған кезде Даниэль оған қамқор бола алатынын, егер мүмкіндік берсе, оны бақытты ете алатынын сенімді түрде айтады. Сол күні Мэдисон оған карта ойнауды үйретеді. Бұл процесте екеуінің арасындағы байланыс күшейіп, Мэдисон өзін еркінірек сезіне бастайды. Бір сәтте, Даниэль ешкімді бұрын сүйіп көрмегенін айтып, оны сүюге бола ма деп сұрайды. Мэдисон жауап бермеген кезде, ол, егер қаламасаң, ештеңе істемейміз деп қосады. Мэдисон оның бетіне мұқият қарап, бір сәтке ойланып қалады да, Даниэльге еңкейіп оны сүйеді. Осы сәттің салдарынан Даниэль өзін ұстай алмай, онымен жақындыққа түседі. Осыдан кейін Даниэль оған ғашық екенін айтады, ал күтпеген жерден Мэдисон да оған сондай сезімде екенін мойындайды. Үнсіздікті бұза отырып, Мэдисон Даниэльден өзіне макияж заттарын әкелуін сұрайды, себебі ол өзін әдемі емес сезінеді. Даниэль оны қазірдің өзінде керемет деп сендіргісі келеді. Бірақ кейін бұл туралы ойланып, оның тілегін орындауға шешім қабылдайды. Бұл Мэдисонның көңіл күйін сәл көтереді. Келесі күні таңертең, Даниэль үйден шығар алдында оны қайтадан шынжырлап тастайды. Кетер алдында ол сүйіктісінің ернінен сүйіп, жолға шығады. Даниэльдің үйден кеткенін байқаған Мэдисон бірден аузын сүртіп, бөлменің ішінде қозғала бастайды. Ол шынжырларды босатуға тырысады, бірақ Даниэль сыртта жасырын камера орнатып кеткенін білмейді. Камера оның әрекеттерін жазып жатыр. Жолда келе жатып, Даниэль өмір бойы іздеген әйелін таптым деп ойлайды. Ал бұл кезде Мэдисон бөлмеде отырған күйі өзін толық дәрменсіз сезінеді. Оның босап шығуға ешқандай амалы жоқ. Даниэль үйге келген соң бөлмеге кіріп, Мэдисонның сол қалпы тыныш отыр екенін көреді. Ол өзіне бағынғандай көрінеді. Бірақ камерадан түсірілген жазбаны көрген кезде, оның қашуға тырысқанын байқайды.
Көп ұзамай ол бөлмеге қайта кіріп, видео камерасын қосады. Ол Мэдисонның жүдеп жадап, шарасыз күйде отырғанын түсіре бастайды. Ол, бұл тағдырдың жазғаны, сен маған тиесілісің деп сендіруге тырысады. Кейін суық дауыспен, барлығын түсіндің бе? деп сұрайды. Мэдисон шаршаған түрмен үнсіз бас изейді. Оның жанарында жеңіліс пен үмітсіздік қана бар еді. Кенеттен сыртқы есікті біреу қағады. Бұл Даниэльдің анасы, Жанет еді. Бұл мүмкіндікті байқаған Мэдисон бірден көмекке шақыру үшін айғайлай бастайды. Бірақ Даниэль дереу әрекет етіп, оның аузын скотчпен жауып тастайды. Бірнеше күн өткен соң, Даниэль өз фильмінің монтажын толық аяқтағанына риза болады. Осы сәтте ол Мэдисонның тұншыға жылаған үнін естіп, бірден орнынан тұрып, оны жазалауға барады.